Армысыздар, арнада бұқымау жаңалықтары алдымен қысқаша шолу. Оқу ордамыздағы профессор оқытушылар құрамы мен қызметкерлер арасында оздырылған дәстүрлі 56-шы денсаулық 2013 спартакиадасының марапаттау салтанаты өткізілді. 19-шы қаңтар күні денсаулық 2013 спартакиадасын жалғастыру мақсатында университетіміздің оқытушылар құрамы қаламыздағы Стелла аймағына шаңғымен демалуға барды. 28-ші қаңтар күні Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде ғылыми зерттеу жұмыс жөніндегі есеп берілді. Аталған ақпараттар жайында толығырақ таныс болыңыздар. Халықтың денсаулығы ел дамуының маңызды тұтқасы дегендей, университетімізде өткізілген денсаулық 2013 спартакиадасының жабылу салтанаты өткізілді. Спорттың әр түрі бойынша оздырылған денсаулық спартакиадасында атсалысқан үздік ойыншылар мен үздік командалар анықталып, дипломдар және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Атап айтсақ, спорттық дойбы бойынша үздік ойыншы номинациялар мен Кеңес Тастайұлы, Марина Хамитқызы, Бапиев Идеят, шахмат бойынша Камис Исмағұлов, Маржан Атушева, Улан Бекешев, үстелді теннис бойынша Серхали Ғабдешұлы, Жұлдыз Ғарифуллақызы, Үсейф Ермек, дартс бойынша Роман Шакибалұлы, Асхат Сайынұлы, Кирегисов Мереке, шағын футбол бойынша Медресов Абай, Иманғалиев Мерболат, Кадиров Елжас, волейбол бойынша Бауыржан Үмбетқалиұлы, Мерген Қуанышұлы, Қадырова Гүлсім марапатталды. Ал жалпы командалық есеп бойынша бірінші орынды педагогика және психология бөлімі, екінші орынды физика және математика бөлімі, және мәдениет және өнер бөлімі үшінші орынды иеленді. Сонымен қатар университеттің ардагер ұстаздары мен команда капитандарына естелік сыйлықтар табыс етілді. Осы спартакиаданы ашылуында, өткізуде, жабылуында сеніп, өзімнің қасындағы үлкен әріптестерге тапсырған болатынмын. Қателескен жоқпын. Өте жақсы дәрежеде өтті. Өте жақсы деңгейде өтті деп айтуға болады. 19-шы қаңтар күні денсаулық 2013 спартакиадасын жалғастыру мақсатында университетіміздің оқытушылар құрамы қаламыздағы Стелла аймағына шаңғымен демалуға барды. Оқытушыларды салауатты өмір сүре білуге шақыру, салауатты өмір салтын қалыптастыру денсаулық спартакиадасының басты мақсаты болды. 22-ші қаңтар күні тарих ғылымдарының докторы, белгілі ғалым Әсет Сембайұлы Тасмағамбетовтің ғылымдық жолына арналған кездесу кеш өткізілді. Польшаның туризм және мәдениет институтын қос дипломды бағдарлама бойынша табысты аяқтап келген екі студентімізге диплом табыс етілді. Олар тарих мамандығының 3-ші курс студенті Нұрмұханов Жансұлтан және шет тілі, екі шет тілі мамандығының 4-ші курс студенті Тажмұханова Айдана. 28-ші қаңтар күні оқу ордамызда ғылыми зерттеу жұмыс жөнінде есеп берілді. Университеттегі ғылыми зерттеу жұмыстарының 2012 жылғы қорытындылары туралы ғылыми жұмыс және халықаралық байланыстар жөнінде проректор Мұхтар Әбілсейіт Хафизұлы мәлімдеді. Сонымен қатар 2011 жылғы жоғарғы оқу орнының үздік оқытушысы атағы иегерінің есебін экономикалық теория және бизнес кафедрасының меңгерушісі, экономика ғылымдарының докторы, доцент Мерғалиева Лилия Игорқызы, Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің ұйымдастыруымен 2012-2013 оқу жылында өткізілетін студенттердің ғылыми зерттеу жұмыстарының байқауына ұсынылатын жұмыстар туралы ғылым және коммерциялану департаментінің директоры Имашев Эдуард Жүсіпұлы, үздіксіз білім беру орталығын құру және орталық туралы ережені бекіту туралы педагогика ғылымдарының кандидаты доцент Ломоносов Илья Матвеевич, Ұлы Отан соғысының ардагері Павел Романович Букаткиннің 90 жасқа толуына орай Орал қаласының құрметті азаматы атағына ұсыну туралы тәрбие жұмысы және әлеуметтік мәселелер жөніндегі проректор Дашева Кенеш Мабағарқызы мәлімдеді. Апталық жаңалықтар ағымы осылай болды. Назарларыңызға рахмет.